Бүгін кәсіпкерлер палатасында алтын сапа және Қазақстанның үздік тауары көрме конкурсына қатысушылар үшін семинар өтті. Биыл Ақтөбеден 50 адам қатысуға өтінім берген. Кәсіпкерлер арасындағы мұндай байқаудың маңызы зор. Ең алдымен отандық өнімге деген қолдау, тауар өндірушілерді ынталандыру және сапалы тауар ұсыну. Жиын барысында барлық қатысушыға конкурстың шарттары жіті түсіндірілді. Ақтөбеден биыл 50-ден аса кәсіпкер өтінім берген. Қатарында аудан өкілдері де бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, кәсіпкерлер тауарын өз өңірінде ғана емес, еліміз бойынша жеткізіп ұсынуға мүмкіндік алады. Бір ғана Қазақстанның үздік тауары байқауы 3 номинация бойынша өткізіледі. 3 номинацияда өтеді. Бірінші үздік өндірістік мақсаттағы тауарлар компаниялары, екінші халық тұтынатын тауарлар және азық-түлік тауар өндіруші кәсіпорындары. Конкурсқа қалай қатысудың тәртібі, ережелері, семинарға конкурсқа үздік тауар Қазақстанның үздік тауар конкурсына қатысушылар үшін қойылатын талаптар, критерийлер туралы айтып жатыр және сол конкурсқа қатысу барысында қандай есептіліктерді жинақтау керек, қандай талаптар қойылады, сонымен қатар конкурсқа қатысудың мерзімі туралы айтып жатыр. Үш номинация бойынша 9 үздік анықталып, қазан айында өтетін республикалық конкурсқа жолдама алады. Ал өңірлік байқау шілденің басында Ақтөбеде өтеді. Нұрлыбек Айжанов Мұғалжар ауданының тумасы, Қандағаш қаласында минералды мақта шығарумен айналысады. Тауарын алыс жақын шетелдер мен тымыды елдеріне де жеткізіп жүр. Бұл өнім көбінесе құрылыста қолданылады. Минеральный ватаны производствосын басталғанда олар 2021 жылдан бастап, майдан бастап, зауытымыз қосылып, толық жұмыс істеп бастады. Өнімдеріміз басынан теплоизоляцияда үйлер, крыша және производство масштабтарды қолдану болай береді. Өзіміз өнімдерімізді көрсету үшін басқа қалаларға, Қазақстанда и бөтен шетелдерге өзім тауарларымызды, өнімдерімізді көрсетуге мақсатпен мына жақта қатысып отырмыз. Мұндай байқауларға қатысу кәсіпкерлер үшін бренд қалыптастыруға, бизнесті дамытып, инвесторлар тартуға мүмкіндік беретіні атап өтілді. Жансая Әбдікәрім, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.